Hey, бәріңе сәлем, достар. Достар, сіздермен бірге мен бүгін Жасұлан. Қалайсыңдар, достар? Бүгінгі видеоға қош келдіңіздер. Достар, бүгін түнде уже Новый год келіп қалыпты. Скоро демекші, бүгін түнде ғой, 00:00-де. Бүгін, достар, ауылда күшті вайп болады, салют атып, барлық житель болып, жаңа көп житель мэрдің машинасымен, мэрмен бірге продукт алуға кеткен болатын. Мен қалып қойдым енді, олар ақшасын салып қойған, маған да алып келе салыңызшы деп. Достар, маған осы кузница дәл осылай тұрғанына уже 3 жыл болды да. Итак, сол енді, достар, бүгін жаңа жылға орай осы новогодний форматта ма өзгерткім келіп тұр кузницаны. Как раз менде бүгін творческий бар ғой енді. Сол осы моментті пайдаланып, сол мына жаққа бір өзгертіп тастайық, достар. Так. Мен бірінші цветтерін таңдап алайын. Қандай цветпен істесем болады екен, а, новогодний. Так, мынандай ақ плита алып алайын үстіне бұл. Так, сосын бетондар қайда? Қызыл бетон мен ақ бетонды алайын. Так, и сосын мына розовый келмей қалған сияқты, алып көрейін енді. Не болса да, одан кейін бізге қара терезе керек қой енді. Так, мына жерді осы ағаштарын қызылмен, осыларды қызылмен істеп тастаймыз. Итак, сосын өзін ақпен қаптайық. Достар, бүгін ауылда деген, короче, мына жаққа ұзын елка қояды бүгін деген. Түнге қарай қызық вайп болады, бірақ та мен вайп болмастан бұрын өзім кузницаны вайп қылып тастайын деп жатырмын. Бірінші сыртын істеп болайын, сосын ішін де істейміз. Так, мына жақта факелді алып алайын мына орнына қоюға. Так, мына бәрін сындырып тастаймыз тез тез. Достар, бүгін деген ауылда күшті болады, бәріміз салют атамыз. Ауылға қарай сосын кешке қарай досым да келуі мүмкін, ол келіп қалып еді қалаға. Так, сосын Дарын деген досым ғой, сол кетіп қалып еді. Енді келіп шок болатын шығар мына кузницаны көріп. Ол үйін сатып жіберген болатын, айтпақшы, енді бірге осында тұрып жатыр. Достар, айтпақшы, мен ана жерде бір, короче, бір бай адам, мэр ма, әйтеуір білмеймін, мэрдің досы ма, сол жерін сатып жатыр екен. Сол жерді сатып алып, біз Дарын екеуміз бірге үй соғамыз ба деп отырмық келесі видеоларда. Бірақ білмеймін, әлі ойланып көру керек. Так, достар, мен ана күлгіннің біртүрлі болып қалады деген, сосын оның орнына бір, так, жасыл цветті алып көрейінші, бір қою жасыл новогодныйға. Ол мне нормально, достар, осы болады енді. Так, осымен тез істеп тастайық, сосын ішіне көшеміз. Так, достар, міне, мен сыртын до конца бітірмеймін, бірақ осындай болады. Енді мына іштегі бүкіл затты сындырып алып тастаймыз. Так, мына мына жақта лава құйылады екен ғой, мынаның бәрін жасылға қоямыз мына булыжниктің орнына. Итак, сырты нормальный болып тұр. Енді есігін алып тастайық, мына перделерді де алып тастайық енді, Новый год қой. Терезелерді ауыстырып, достар, бірақ та бұл навсегда қалмайды бұл. Мен жаңа жыл біткесін алып тастаймын бұны, өз орнына ағашпен ана ауылдікіндей версияға қайтадан соғып қоятын боламын. Так, енді мына жаққа біздер, итак, сосын мына айналарын ауыстырып тастайын мына қараға. Қара нормально ма или ақ нормально ма, білмеймін. Өзіме негізі қара ұнайды, қарамен қыла берейін. Ақ пен қара негізі нормально емес па? Цвет тұра берсін, оның тоқтарын үзіп алып, оны жалғап жүру қиын болып қалар. Цветті алмай ақ қояйық. Так, достар, сосын мен не, осы видео шыққаннан кейін опрос қалдырып кететін боламын, соның барлығыңыз басыңыздаршы, өтініш, өйткені арнадағы видео шығуына. Так, енді мыналардың бәрін ауыстырып шығу керек маған тез тез. Так, уже бітіп қалдым по идее. Так, енді мына есіктердің полдарды өлшеп шығу керек еді. Так, осылардың бәрін сындырамыз, бәрін жауып тастаймыз. Біртүрлі қылма, мынаны ашып қояйын ба? Жоқ, біртүрлі болып қалады екен, жауып қоя салайық. Так, о, міне, нормально, достар. Әзірге менің өзіме ұнап жатыр, достар. Мына кузница деген бар ғой, әдемі болып шығып жатыр, иә, новогодний вайпта әп әдемі болып. Так, енді мыналарды ауыстырып тастайық тез тез. Так, үстін әлі жасылға ауыстыру керек екен, әлі көп. Бұларды смело ауыстырып тастайық мына жерде бірден. Так, енді мына ақпен қаптап тастайық. Так, бұларды оңай, тез тез істеп тастаймыз. Так, творческийім бітпей тұрғанда тез тез істеп тастау керек еді негізі, кешке дейін ба. Достар, айтпақшы, сосын түннің видеосын бөлек екінші часть қылып па саламын, сөйлеп жатқандарымызды бәрін. Сосын ана опросты ұмытпай басып қоясыздар ғой, достар. Так, қалай, достар, бұлай? Так, енді мынаны істеп тастау керек. Бұны мен енді өшіріп тастаймын сіздерге, бір секунд қой. О, достар, міне, болдым бұны. Енді бізге мебель қою керек еді негізі ше. Бірінші пол істеп тастайын ба или білмей тұрмын бар ғой. Пол істеп тастайтын сияқтымын міне. Қандай пол? О, легенда березовыймен істейік та полды. Так, осылай мен жауып тастаймыз тез тез. И барлығын тез тез істеп тастаймыз оны березовыймен. Так. Уже бүгін жаңа жыл екен ғой, достар, как раз. Бүгін, достар, кешке қарай кайф болады ауылда деген. Так, мен мына жақта орын қалдырғым келеді негізі, елка қоямын мына жерге. Қойсам, негізі үлкен болып кететін сияқты, сыймай қалады ау дегенде, мына стойкаларын да осындай қыла салайық. Мына жаққа екі блоктан кейін мына жерге де қоямыз ғой. Осындай березовый стойка болсын да бұлар. Так, одан кейін бізге есік қою керек қой енді. Березовый дәл осындай есік қоятын боламыз. Так, ойбай, мына жаққа осылай қоямыз. Так, достар, қалай бұлай? Нормально болып тұр ма? Достар, маған ұнап жатыр өзіме жалпы бұл кузница деген. Кәдімгі кузница уже деген. Енді мебель қою керек, достар. Мебель қою керек. Так, ең бірінші бүкіл адам қоятын мебельден бастайық. Верстак, печка, сандық. Мына жаққа осылай. Жоқ, мына жаққа печка, и мына жаққа верстак, мына жаққа тоже печка, мына жаққа сандық. Так, и мына жерге төсек қойып қояйын бір. Қызыл төсек нормально емес па жаңа жылға да? Қызыл төсек қойып қояйық. И мына жаққа не қойсам болады екен мына жаққа? Ойыма дым келмей жатыр, ол жаққа қоятын ше. Так, ойланып жатырмын. Дым жоқ қой, достар, ол жаққа қоятын менде ой жоқ. Не қойсам екен ол жаққа? Не қойсам екен? Достар, андай Гренландия ілдіріп қоюға, сосын андай новый годный заттар бар екен, сол бәрін алып алайық деген сияқты. Сосын бір не есіктерге ілдіріп қоятын бір қатып қалатын түрі бар еді, достар, сол қойылып кетсе, оны ала алмай қалуымыз мүмкін біздің. Бірақ қойып алмау керек оны. Осы жерге жаңа бір түрлі қылды. Осы жерге жақсы. Мына жерге и мынаны алып тастай салайық. Болды, сосын елканы қояйық. Вот, достар, әдемі болды. Лампаны бірақ жаға алмай қаламыз, оны бірақ өзім басып та жағуға болады. И деген мына жерге подарок қойсам, подарок қойсам, мына жительдер келіп алып кете береді. Бұлардың ішінде не бар екенін білмеймін. Жительдер өздері келіп алып кете беретін шығар енді подаркілерін. Жительдер қойып қояйын. Так, сосын жаңаны қойып алмау керек еді, енді ала алмай қаламыз ғой кейін қойып қойсақ. Сосын мына жаққа вообще дым идея келмей жатыр бар ғой маған негізінде. Бұл жаққа не істесем екен? Жалпы бізге бір сундук жетеді ғой, сандық қояйын десем де. Бір сандық жетеді ғой бізге. Так, енді міне осы түрді, достар, қойып алмау керек осы түрін. Мә, достар, қойып алдым мен. Мынау ғой негізі, мен мынаны қойып алдым, достар, енді мынаны ала алмаймыз біз. Ала алмаймыз, енді осылай тұра береді, достар, енді. Бұл не сындырсаң да алынбайды, бұл артындағы блоктар сынып кетеді. Осындай баг па, білмеймін, осы модтағы. Мына қараңыздар, артындағы блок сынып кетеді. Сол үшін бұл енді осылай қалады енді. Кейін алып тастай саламын бұны. Так, бұл алынбаса, міне көріп тұрсыздар, достар, алынбайды, не істесең де, мен бұны білемін. Достар, мынандай новогодний қоңыраулар ма, сондай тауып алдым. Мына жаққа носкиді қойдық. Так, енді біздерге не қойсам екен, а? Қай жақта еді анау? Таппай қалдым ғой, ебать. Қай жерде тұрады? Бәрін салып тастайыншы. Қай жақта енді ол? Так, енді мен Или стол қою керек, достар, маған негізі. Ананы қойдым. Так, ана жерге сындық қоя салдым. Енді басқа идея келген жоқ одан басқа енді басыма. Так, енді маған стол керек. Так, бізге бір күшті, бір новогодний вайбпен сондай стол керек болып тұр ғой, короче деген. Так, мына жақта жоқ. Қай жақта өзі стол деген, а? Мына жақта орындықтар. А, міне, достар, столдар. Так, мынаны алайыншы, міне. Так, осыны, столды қойып, апельсин, мандарин, оливье салат әкеліп ұрмаймын ба соларды? Осы жаққа ноутбукты әкеліп, ойнап жатып. Сіздер деген сөйтіп кайф болып көріп отырсыздар ма осы видеоны, достар? Кеш болғанын күтеміз енді. Ана жаққа кетті, екі қойып қойыпты ғой. Так, енді бізге магазинге барып, сондай заттарды алып алуым керек негізі өзіме: мандарин, салат. Так, бәріміз или шетелде, мына факелдер қоя салайын, бәріміз шетелдер болып бір үйге отырып или тойлағанымыз жақсы ма екен, а? Так, факелдерді сөйтіп қыстырып қояйық. Мына подаркілерін өздері алып кетер. Так, мына жаққа носкилерді ілдірдік. Мынаны алып тастайықшы, біртүрлі болып тұр. Керемет, мына жаққа носкиді ілдірдік, болды. Грядканы жинап тастау керек. Міне, тыста жаңағы кішкентай елка, осындай елка қойып тастаған ғой. Не мынау, үйдегіден де кішкентай ғой мынау, достар. Үйдің үсті осындай, достар. Қалай, достар? Осымен видеоның соңына да келіп қалдық. Сіздермен бірге мен бүгін болған Жасұлан. Сау болыңыздар, достар.